Саламатсыз барма. Бүгінгі дәрістің тақырыбы – қарапайым және күрделі формаларды пішіндеу. Дәрістің мақсаты – қарапайым және күрделі формаларды пішіндеуді қарастыру. Сплайн – бұл сегменттермен қосылған бірнеше төбесі бар қисық сызық. Сплайндық формалар үшкі объектілердің үш түрінен тұрады. Кеңістіктегі төбе нүктелерден, төбелер арасындағы сегмент аймақтардан, сплайндардан. Сплайндар қадам деп аталатын түзу кесінділерінің көптеген санынан тұрады. Қадам саны интерполяция бүктемесіндегі степс сандық өрісінен орнатылады. Егер адаптивті жалауын қосса, онда сплайн жаттық түрде өзгереді. Сплайндық формаларды құру үшін келесі әрекеттерді орындау керек. Командалық панельдің құру қыстырмасын таңдау, форма категориясын таңдау, төменнен шығатын тізімнен сплайндар ішкі категориясын таңдау, объект типі бүктемесінен қажет форманы таңдау, әрі қарай құру тәсілі бүктемесінен сплайндық форманы құру тәсілін таңдау, үстінен қарағандағы проекция терезесінде тінтігір көмегімен сплайндық форманы бейнелеу. Сплайнды өңдеу үшін сплайнды ерекшелеу керек. Modify командалық панеліне көшу керек, ішкі объект деңгейін таңдау керек, және геометрия бүктемесінде өңдеу командасын таңдау керек. Ішкі объектілерді ерекшелеудің барлық деңгейлер үшін төмендегідей өңдеу командалары бар. Create align формада барға бар денелерге сплайнды қосу. Delete әртүрлі ішкі объектілерді жою. Attach ішкі объектілерді берілген ішкі объектіге біріктіру. Attach mode бірнеше ішкі объектілерді біріктіру. Insert жаңа төбелерді қою, солай тағы да сегменттер құру. Hide ерекшеленген ішкі объектіні көрінбейтіндей ету. Unhide ол барлық ішкі объектілерді көрінетіндей ету. Төбе деңгейлер үшін мынадай өңдеу командалары бар. Refine сплайнда жаңа төбелер құру. Break сплайнды төбеде жеке екі бөлікке бөлу. Weld ерекшеленген төбелерді қосу. Connect сегмент қосып төбелерді біріктіру. Make fused сплайндағы бірінші төбені анықтау. Fuse ерекшеленген төбелерді олардың орталанған центріне жылжыту. Circle сплайн төбелерін циклды ерекшелеу. Cross insert бір формаға жататын сплайндардың қиылысу нүктесінде төбе қосу. Filet сегменттер қиылысуынан алынған бұрыштарды бұрыштық бір төбенің орнына жаңа екеуін қосу арқылы дөңгелектеу. Чамфер форманың қиылған бұрыштарын құру. Бинт төбелерді байланыстыру. Сегмент деңгейлер үшін өңдеу командалары. Divide сегменттерді тең кесінділерге бөлу. Detach ерекшеленген ішкі объектілерді ажырату. Refine сплайнда жаңа төбелер құру. Енді сплайн деңгейлер үшін мынадай өңдеу командалары бар. Reverse сплайн төбесі нөмірленуін жою. Outline ағымдық сплайннан барлық бағыттар бойынша берілген шамаға жылжыған сплайн көшірмесін құру. Boolean логикалық амалдарды қолдану.
Mirror сплайнның айналық көшірмесін құру. Triangle сплайнды басқа сплайнмен қиылысқанша кесу. Extend сплайнды басқа сплайнмен қиылысқанша ұзарту. Close ашық сплайнды жабу. Detach ерекшеленген ішкі объектілерді ажырату. Explode сплайнды жеке сплайндарға бөлу. Барлық модификаторларды сандарды құру инструменттері және өңдеу инструменттер деп бөлуге болады. Нысандарды құру инструменттер модификаторларына экструды, бевел, лазы жабдықтарын жатқызуға болады. Және олар алдын ала құрылған форманың болуын талап етеді. Нысанды қалыптастырып болғаннан кейін ағымдық формалар өзгеруі мүмкін. Және ақырғы геометрияда сәйкес өзгертулерді шақыра отырып толықтырылуы мүмкін. Экструды тегіс формаларды көлемді түрге келтіруге арналған. Экструды жанынан бет қоса отырып, ішкі объектіні қайсы бір ағыраға шықтыққа жылжытып, шығарып тастау. Формалар бір немесе бірнеше сплайндармен жасалған объектілер. Көзбен шолғаннан кейін формалар көрінбейді. Олар келесі түрде қолданылады. Бірінші, экструде модификаторын қолданғанда шығарылған объектілер үшін негізі ретінде. Екінші, лазы модификаторын қолданғанда ұру объектілер ретінде. Үшінші, лофт модификаторын қолданғанда лофтингтік объект компоненті ретінде. Және төртінші, анимация кезінде қозғалыс траекториясы ретінде. Формаларды өңдеу үшін түрлендірулер, модификаторлар немесе ішкі объектілерге қолданылған өңдеу командалары пайдаланылады. Формалар ішкі объектінің үш деңгейіне ие. Төбе нүктенің кеңістіктегі орны, сегмент, көршілес екі төбе арасындағы сплайн аймағы, сплайн, төбелер және сегменттерден тұратын объект бөлігі. Ішкі объектілерді ерекшелеу режиміне көшу үшін Modify командалық панелін ашу керек. Форманың ішкі объектісінің модификаторын қолдану керек, немесе объектіні өңделетін сплайнға түрлендіру керек. Содан кейін ішкі объектілерді ерекшелеу деңгейі таңдау керек. Нақты әлемнің биіктігі бойынша үнемі қимасы болатын және күрделі сызбадағы формалы нысандар болады. Мұндай модельдер жеткілікті түрде нақты болатын лофт әдісімен құрылуы мүмкін. Бірақ макс ортасының қарапайымырақ бевел модификатор жабдығымен де құрылуы мүмкін. Мұндай объектілерді құру үшін қима формасын құру және оған сәйкес модификаторды қолдану керек. 3D Max-тан нысандарды құру тез және жеңіл процесс. Әрбір құрылатын объект өз сипаттамасы бойынша параметрлік болып табылады. Яғни оның пішін параметрлер жиынымен анықталады. Сақна нысандарын құру үшін әдетте келесі әрекеттер орындалады. Бірінші, нысан үшін таянш жазықтығы таңдалады. Екінші, жазықтықтан нысанның бастапқы нүктесі болатын орын таңдалады. Үшінші, объектінің қалған параметрлерін анықтау үшін проекция терезесінде тінтуір көрсеткіші орналасады. Лофт нысандарды құру үшін көлденең қима немесе жол үшін форманы қолдануға болады. Лофт форма нысандарының негізінде тұрғызылған үш өлшемді денелер, яғни қима тәрізді нысандардың жол траекториясы бойымен орналасуы. Жол қима тәсілімен лофтингілік нысандарды тұрғызу үшін жол қисығын таңдау керек, және құру панелінің құрама объектілер тобындағы объекті типі бүктемесінен лофт түймесін белсенді ету керек. Нәтижесінде
Лофтинг баптамасы мен параметрлері бүктемесінің жиынтығы пайда болады. Әрі қарай, құру тәсілі бүктемесінде қима формасын көрсету түймесін қосып құрылатын нысанның бірінші қимасының формасын көрсету керек. Сау болыңыздар, тыңдағандарыңызға рахмет.